Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер, білім алушылар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз нақ осы шақ, бірақ болымсыз түрі. Сегодня мы будем говорить о настоящем продолжительном времени, но о отрицательной форме. Как же образуется у нас отрицательная форма в данном времени? Также начало начинается у нас точно так же, как образуется утвердительная форма. Негізгі основа глагола. Причастие, депричастие, көсемше. Отыр, тұр, жат, жүр. Смотрите, вот здесь у нас уже идут изменения. К данным глаголам состояния мы должны добавить причастный оборот. Есімше ган, ген, кан, кен. Отырган, тұрган. И смотрите, вот здесь исключение. Слово было у нас изначально жатыр, только мы оставили только основу этого слова жат, лежать. Жат, кан, то есть не жатырган, а жатхан. Және жүрген, то есть везде добавили аффикс есімше. Ханген, ханген. А потом уже само действие, сама форма, которая поможет нам сделать отрицание, это жок. В казахском языке все глагольные отрицания образуются либо с помощью жок, модального слова, либо с помощью отрицательного аффикса маме, бабе, папе. Вот здесь первый случай жок, к которому мы добавим личное окончание. Если в первом лице жокпын, во втором лице жоксын, жоксыз, жок. И, соответственно, в множественной форме. Давайте посмотрим пример. Мен сені тыңдап отырған жоқпын. Я тебя не слушаю. Не слышу. Если бы было не слышу, мы бы сказали естіп. Так тоже можно сказать. Я тебя не слышу в данный момент. Мен сені естіп отырған жоқпын. Здесь не слушаю. Отырған жоқпын. Во втором лице, например, сен кітап оқып жүрген жоқсың. Ты не читаешь книги. Смотрите, мы на предыдущем уроке в утвердительной болымды түрі форме мы говорили, что жүру и жату, вот эти два глагола, употребляются тогда, когда действие началось уже задолго. Какое-то действие, которое в последнее время происходит и длится до данного момента. Вот в данном предложении оно дает такое значение. Ты в последнее время вообще не читаешь книги. Сен кітап оқып жүрген жоқсың. Это можно сказать как, со значением замечания какого-то. Сен кітап оқып жүрген жоқсың. Қазіргі жастар кітап оқып жүрген жоқ. Немесе мен соңғы кездері кітап оқып жүрген жоқпын. Здесь я вам показала, как по каждому лицу данное слово будет спрягаться. Мен кітап оқып жүрген жоқпын, сен кітап оқып жүрген жоқсың, сіз кітап оқып жүрген жоқсыз, және ол кітап оқып жүрген жоқ. Үшінші жақта ешқандай жалғау жоқ. Нулевое окончание. По множественном числе біз кітап оқып жүрген жоқпыз, сендер кітап оқып жүрген жоқсың. Смотрите, дублируется жоқсың, только здесь нужно добавить в конце множественное окончание. Сіздер кітап оқып жүрген жоқсыздар, және олар кітап оқып жүрген жоқ. Жалғау жоқ бұл жерде. Осымен нақ осы шақтың болымсыз түрі тақырыбы сіздерге түсінікті деген үміттемін. Назарларыңызға рахмет. Спасибо за внимание.